ko'rsatuvimizning birinchi sonida biz Ahmola viloyatiga, xususan balki uning eng asosiy kurort zonasi Burabayga borishga qaror qildik va ushbu tanlov bejiz emas, chunki bu yerda nafaqat sayohat qilish mumkin, balki o'z salomatligi ustida qayg'ursa ham bo'ladi. Zero dasturimiz nomi bekorga tanlanmagan. Qoyilmaqom dam olamiz. Всем привет, это программа Ахмола. Hammaga salom. Bu Health Resort dasturi. Ko'rsatuv qanday qilib tana va ruh uchun foydali tarzda dam olish mumkinligi haqida. Dastlabki sonda Astanadan Burabayga yo'l olamiz. Erta tongda yo'lga chiqamiz. Hali havo bulutli bo'lgan, hatto yomg'ir tomchilab turgan. Biroz shamolli vaqtda, ammo ob-havo ma'lumotiga qaraganda tushga borib havo ochiladi. Sayohatimizga hech narsa xalal bermaydi. Ketdik. Burabay astanaliklar uchun ham, boshqa viloyatlar aholisi uchun ham sevimli dam olish joylaridan biri. Qolaversa, bu yerda xorijlik sayyohlarni tez-tez uchratish mumkin. Bu bejiz emas. Mazkur maskanda tabiat bilan muloqotda bo'lish, shahar shovqinidan dam olish, bir xildagi hayot tarziga turfa xillik baxsh etish mumkin. Mazkur maskanga keluvchilar yangi yil, 8-mart, Navruz va boshqa bayramlarni quvnoq va unutilmas tarzda nishonlaydi. Qozog'iston Shvetsariyasi o'ziga xos tabiati tufayli Burabay kurort posyolkasiga shunday nom berilgan. Mamlakatimizning bepoyon dashti o'rtasida o'rmon va tog' massivi bilan ajralib turadi. Bu yerda ko'llar ham oz emas. Aniqroq aytilsa, har birining maydoni 1 kvadrat kilometrdan ziyod bo'lgan. 14 ta ko'l va ko'plab kichik ko'llar, eng ko'lamdor va mashhur ko'llar, katta va kichik Chibachiya, Shuchiya, Burabay va Maybaliq. Ertaknamo Burabay tabiiy oroli Astanadan shimolda 258 km masofada joylashgan. Bu yerga avtobus, poyezd yoki taksida kelsa bo'ladi. Lekin eng yaxshisi shaxsiy avtomobilda sayohatga chiqish. Sayohat 3 soatcha vaqtni oladi. Bu orada bir olam taassurotga ega bo'lasiz. Darvoqa, Burabayga olib boruvchi avtobanda soatiga 140 km tezlikda yurishga ruxsat berilgan. Yo'lda svetofor, chorraha, piyodalar yo'laklarini uchratmaysiz. Transport harakatiga xalal bermaydigan. Transportning oqimga kirishi, undan tashqariga silliq oqishiga zamin hozirlaydigan kesishma hamda chiqishlar yo'lda qulay harakatlanishni ta'minlaydi. Trassada yurish pulli. Yo'l haqi yengil avtomobil uchun 400 tengani tashkil etadi. Bu summa onlayn to'lansa 200 tenga bo'ladi. Burabayga yetib kelishimiz bilanoq darhol O'g'jispes sanatoriyasiga yo'l oldik. Eslatib o'taman, dasturimiz salomatlikka foydali turizm va dam olish haqida. Agar siz muolajalar va sog'liqni tiklashga ehtiyoj sezsangiz, albatta shu yerga kelishingiz kerak. Qozog'iston Respublikasi prezidenti ish boshqarmasi tibbiy markazining O'g'jepes davolash sog'lomlashtirish majmuasi faoliyati boshlanganiga 55 yildan oshgan. Hozirgi vaqtda yil bo'yi ishlaydi va dam oluvchilar uchun 173 ta nomer jamg'armasiga ega bo'lib, yil davomida faoliyat yurituvchi shifo muassasasi hisoblanadi. Санаторий Боровое, О'жетпес, наш любимый санаторий. Бурабай О'жетпес санаториясы біз үшін сегімді санаторий. Тарихы 1965 жылдан бошланған. 50 жылдан зиотырақ вақыттан бері республикамыз ахолысыны хам. Бу ерге бажан әділ келадыген. Яқын ва ұзақ хоруджиліклеріні хам давалап келіпті. Большим удовольствием приезжает к нам. Здесь говорят. Айтшыларча бу ернің хавасы хам шифа берар екен. То есть санаторий это... Ха, яни санаторий касалхона емас. Санаторий дам olish va davolanishning o'ziga xos bir turi. Bu hammasini birlashtiradi. Shuning uchun bu yerni otel deb bo'lmaydi. Bu dam olish uyi. Bu aynan sanatoriy. Shunday o'ziga xoslik. Odatga ko'ra, barcha sanatoriylar tibbiy iqlimiy omillar bilan davolaydi. Ya'ni sanatoriy mana shu omillar mavjud bo'lgan yerlardagina barpo etiladi. O'g'jitpes sanatoriyasida nima bilan davolaydilar? Bu birinchidan albatta ajoyib qarag'ay, qora qarag'ay o'rmoni. Ya'ni shu o'rmon havosi, shu ertaknamo. Сказочный воздух. Xullas, biz Burabayda, O'g'jepes sanatoriyasidamiz. Mening fikrimcha, ayni shu yerda qoyilmaqom dam olsa bo'ladi. Negaki mazkur sanatoriyada juda o'zgacha davolash reabilitatsiya bo'limi mavjud bo'lib, bir qator xizmatlarni taklif qiladi. Yuring, bizning odamlar salomatligini qanday tiklashlarini ko'ramiz. Luboy Vasilyevna, salom. Salom. Demak, biz O'g'jepesdamiz. Ha, siz sanatoriyaning davolash reabilitatsiya bo'limidasiz. Bizning davolash blokimiz ikkita qismdan iborat. Bu tashxis
қойыш блока ва даволаш блока. Өзімізге біріктірілген контингент, давлат қызматчылары ва оларның ойла азоларыға тіббей реабилитация қызматы көрсетамыз. Икінші категория. Бұ ерге соғлам болыш үчін келедіген барча хохлоучылар. Бұлар Қазақстан Республикасы фукаролары. Өз маблағы қысабыға даволанучы тіббей сайохлар. Бұ ерге чет еллерден келедігенлер хам борны? Ха, бізге Россиядан келешады. Өзбекистандан хам келучылар бор. Бұ малыматлар тіббейот туризмы бойча башқаручы директорда бор. Біз хозырда барча түрдегі хасталіклер бойча тіббей реабилитация хызматы көрсета оламыз. Стықболли юналышлар иса, таянч харакет тізімі, нафас органлары, юрай кон томыр тізімі, оқат хазым қылыш тізімі касалліклары. Заболевания органов дыхания, сердечно-сосудистая система и заболевания органов пищеварения. Кроме того, мы осуществляем оздоровление пациентов. Бұндан ташқары эпидемия пайтыда беморларге ковидтан кейінгі тікіләнішті ярдан бергенміз. Бізді ковидны баштан өткізген беморлар жүді көп еді. Хатта улар үчін алауқыда дастур ішлап чықылгенді. Лечебные процедуры мы оказываем в полном объеме. У нас климатотерапия является... Бөлімімз мазкур гурухтаги касалар реабилитациясыны мақсат қылгенді. Тола хачымда даволаш муалачалары көрсетамыз. Бізді қылым терапиясы даволашта ең мухым омыл саналады. Қола верса, бізді су муалачасы, лой муалачасы, ысқылик муалачасы, нур муалачасы, ускинали физиотерапияның барчы түрлары бор. Электр муалачасыдан тортып, магнит терапиясы, лазер, массажның барчы түрі, механик массаж, қол массажы, мүлі уқалау массажы кече бор, биоэнергия массажы. Мана, биоэнергия массажы стендіге қарасаңыз. Бұ біздің санаторийымызда кәсәліклерін даволашта кәттігіне тәләпке еге. Бізді ингаляторлар жүді яқшы. Бұ ерді галло камера мавжуд. Улар саны ікті, болалар ва кәттілер. Шынча ахборот, жүді көп, жүді қызықарли, қызықтырадыген, өзіге тортадыген. Юрин көрамыз, юрин. Бұ жой ресепшн. Бұ ерді қабыл қыладыген шфоконлар жойлашады. Бошланышыда бимор енді келген пайтыда қабылге келеді. Кәсәлікке қарап, уларге тіббей хызматлар хачымы белгіленеді. Хар бір бимор бір күнде 5-6-та муалача қабыл қылады. Бассейн, дауалаучы жисмони машықлар, фитотерапия, минерал су ічіш бүнге кірмейді. Яна соғламлаштырыш үчін 5-6-та муалача. 10 күнлік дауаланыш курсы мобайныда, яқшы самарали соғайыш үчін, шының өзі етарли. За курс лечения 10 дней оздоровиться лучшим эффектом. Демек, бұ ингаляторий екенді. Ингаляторий на 12 кабин. 12 кабинали ингаляторий. Бұ ерді бронхлар, бронх өпке тізімі хасталікларыда ингаляция қылынады. Демек, геохли дамлама, минерал су, фурацилин ва дору восталары білен тайорланген ингаляцияны юборамыз. Бұны шифокор белгілейді. И с лекарственными средствами. Это по назначению врачей. Біз фитобарда тұрыпмыз. Беморларымыз орасыда жүді талапгер жой. Бұ ерді түрлі қылдагі чойлар тайорланады. Диабетке қаршы, балғам көчіручі, ошқозонге, жігерге фойдали геохлар, витаминли топламлар бор, шфокор көрсатмасы білан берілады, кислород коктейлі тайорланады. Бұ соғламлаштыручі коктейл. Фақат кәттелерге емес, болалар үчін хам. Бұ ер хамиша гауджу. Для детей. Маджмуаның асоси вазифасы республикамызның барча ахолысы ва мехмоллары үчін тіббей хамда даволаш соғылымлаштырыш қызматларыны тағдим етіш қысапланады. Бұ ерді даволаш мақсадыда махалли тіббей омынлар, майбалық көлінің минерал суы, хамда балпаш сор көлі балчығы қолланады. Дар вақи, Бурабай көлінің шифобақш қысусиятлары, лаборатория татқотлары өткізілішіден анча олдын хам малым болген. Бұ ерді балчық ва панта білен даволаш кабинетлері жойлашкен. Балчық муалачасы білен бірге панта муалачасы хам бор. Панта муалачасы қандай даволаш түрі екенлігіні білесіз. Бұ үмуми мұстақкемлеучі, иммунитетлі күчайтыручі муалача. Пантали ванна, пантали бұғли сауна, пантали нықоплар ва ойоқлар үчін пантали ванналар. Панта парасауна, пантавай маски, пантавай нажные ванны. Балчық балпаш сор көлідан олынады. Үндегі моддалар өте фаол. Таянч харакет тізімі хасталіклерді
химиёвий и физиковий хоссалары самарали тасыр откезады. Бірақ, фақат көрсатма асосыда ішлатылышы керек, чунки балчық бір орхылда акс тасыр уйгочыш хам мүмкін. Пантали Бугли сауна кабинеті дамыз. Бу ерді пантали дамдама оркали моладжа өткізілады. Мана бу кедір бочкасыда. Бу ерді мұжас отырады. Бу ерді пүркегіч болады. Пантали дамдама пүркелады. У тері оркали инсан организмге тасыр өткізады. Сонгра бутынлай япып койлады. Кейін бемор башы білан орап койлады. Бу ерді махсус бух конденсатор болып, пантали дамламадан ташқары ысықлик муаладжасы хам амалге ашырылады. Біз бухли релаксация білен бірге өткезілуші тракция муаладжасы дамыз. Бу бочка. Унин ічіге бух генератор ярдамыда бух хайдалады. Организм қыздырлады. Бу муаладжа умыртқа поғанасыда муамма болгенеда тайындалады. Агер остеохондроз, диск чуррасы, диск протрузиясы анықланген болса, бұғли релаксацияны қабул қылген организм бошашады. Мұшак тізімі тоғырланады. Ақырыда еса, көріп тұргеніңіздек, ұмыртқа поғанасыны біраз чөзіш мүмкін. Томырларыны, ұмыртқа поғаналар орасыдан чықадыген асап томырларыны азат қылыш үшін, ауырроқ нәрсе бағлаймыз. Привязываем грузики для того, чтобы немножко потянуть позвоночник, освободить корешки, да, освободить нервные корешки, которые выходят между позвонками. Инде сасыз білін чек-ап диагностика кабинеті дамыз. Санаторийге келгенлер муаладжа тайынланышыдан олдын, бірінші болып шу кабинетке кірады. Айрым беморлар өз кәсәлігіні білмейді. Қолыда тіббі қоғызлар болмайды. Бұндай холатларда ұшбу кабинетке кірішіге тоғыр келады. Чек-ап диагностика бұ тез ташхислаш, скрининг ташхисы. Бұ ерді бемор 5-7 дақиқа дауамыда болады. Компьютерді барча муамуали жойлар ярытылады. Улар ранги түрліча. Свечиваются все проблемные зоны. Я не хозяр гина баркшина отказдик. Да, вот мы посадили. Бу адамны отказдик. Инде са манабу тасвирге карен. Маскюр тасвир текшеру отказыш чагыда шифокорге көрсатылады. Того, как проведется обследование. Красная зона. Кызыл жойлар муамоли орынлар. Яшыл орынлар эса соглам кысымдар. Яни бемор калконсумон безида муамо борлигини билмаслиги мүмкін. Агер бу ер кызыл болып көрінсе, этибор каратамыз. Ва калконсумон без үчүн кошумча равышта текшеру тайнлаш мүмкін. На дополнительные методы обследования по поводу щитовидной железы. Уже процедура. Біз белгілейдіген муаладжаларда муамоли жойлар хысопке олнады. Мана бу ердаги ең бірінші тасвир қандай номланады? Да, ну, у нас уже... Ха, бу ерге беморлар асосан тайор ташхиз. Текшерулар білен тибиот маркезы шифоханасыдан. Маркези клиник шифоханадан келады. Уларда асоси ташхиз, йол ташхизлар, көрсетмалар. Бу яки бу муаладжа акс тасвир ega yo ega emasligi batafsil yozilgan kasallik qog'ozi bo'ladi. Бұ тек шырудан өтмаген беморлар үчін скрининг ташхисы. Бұ үлар үчін құлай. Жүдә яқшы. Ө келады. Нымаге дыққат қылыш керек. Барыны көрсетады. Агер юрек соқасыге қараш керек болса, демәк ке электрокардиограмма қылынышы зарур. Агер ұмыртқа поғанасы болса, демәк муаладжалар тананың шу қысмыны соғламлаштырышке қаратылады. Константин Игоревич, таныштырышке рұқсат берейін. Мен Шолпан Аябергеновнаман. Оқжетпес санаторийсінің терапевт шифокорыман. Жүдамам нұмман, сізге реабилитация картасы тарихы берілді. Шу варақ бойынша хозыр сіз білен танышамыз. Мана бұндай санаторий курор дафтарчасыны бераман. Ондан муаладжаларны таңдаймыз. Бізді Стрельникова түзіп чыққан тонги гимнастика бар. Бұ нафас алыш тізімі. Бұ ерді ықлым терапиясы өткізілады. Нафас органдарыны бұлге таярлаш жүда мұхым. Бұ ерді инструктор. Сізге хаммасыны ёнзу берамын. Агер сізге мақул келсе, кулай болса, самара берсе, барышынгіз мүмкін. Агер ондай болмаса, машықларыны өзінгіз индивидуал тарзда бачарышынгіз хам мүмкін. Кейін эсэ, таянч харакет тізімі. Бу хам сіз итибар караткан хасталікні даволашта ахамиятли. Бош вақтларингізда Скандинавия таяқларыны алып, бізнін худуд бойла пиода юрыш муаладжасыны амалге ашырсангіз болады. Кейін эсэ, келін, сіз үчін пархез столаны таңлаймыз.
Бүгін сізнің бірінші күніңіз. Одеттегі түшлік болады. Кейін есі ресторан құдудыге отасыз. Сізні 15-ші рақам астыдагі пархез толы күтады. Бұ үмімі стол. Сізге меню берілады. Үнге қарап, өзіңізге яққан емеклеріні таңнайсыз. Общий стол. Вам подаются меню, и по меню вы будете выбирать те блюды, которые вы считаете. Адабиотларда шундай ма'lumot keltiriladi. Bu yerlarga juda qadim zamonlarda ham olis masofalardan odamlar bot va teri xastaliklaridan shifo topish umidida kelgan. 1894-yilda doktor Sobolev Omsk tibbiyot jamiyati laboratoriyasida ilk marotaba Janubiy Sor ko'li suvi va balchig'ini tahlil qiladi. 1895-yilda mazkur ko'l balchig'i va suvining kimyoviy tarkibi haqida doklad tayyorlaydi. Bizning zamonamizda esa Shimoliy Qozog'iston geologiya geofizika лабораториясының ілмей жамуасы, майбалық көлінің минерал суы, хамда балпаш сор көлі балчығының физикави кимиови хосселары үстеді шындай тахлил өткізген. Санаторий шифокорлары бірінші болып, минералли ванналар, хамда балчық муалажасыны тайынлашты тавсиялар, унинг акс самаралары, муалажа вақтыны ішлап чықшты. Енді есі айтыбарыңгізні радонли суге қаратмақчымыз. Біздің Олжетпес санаторийіміз эксклюзив хусусияты білән ажыралып тұрады. Бұ нәрса фақат біздің санаторийда мавжуд. Бұ радонли ічімлік суы, әлмей спотленген. Санаторийда даваланыш курсы 6-10 яки 14 күн. Башланышды шифокор дам алучының саламатлигіні хсапке алген халда, индивидуал дастур ішлеп чықады. Муалачалар күн давамыда шундай тақсымленген ки, навбат күтіп отырыш заруратты йоқ. Хаммасы жадвал ва язылыш бойыча. Біз есі келіп шифокорлар консультациясыны алгенімізден соң, түшлікке йол алдик. Бұндан алдын есі санаторий директоры бізге коворкинг марказыны көрсатты. Бұ ерді хардық ва муалачалар арасыда ішлесе хам болады. Разрешите представить вам. Сізге біздің соңғы ішленмамызны, яңгілігімізні таныштырышке рұқсат етін. Біз бұ зонаны коворкинг марказ деп атаймыз. Бұ, агар етібар қылген болсаңыз, оддегіні зына астыдагі жой еді. Бұрат тарафы білен ажыралып тұрмасты. Алдынрақ айткенімдек, бұ жамау үшін ақли хүчін болды. Нама қылса болады. Бұ жойны қандай өзгертіріш мүмкін. Ахырыда манышындай жойге айланды. Күтіпханаге, айны вақытта іш кабинеті вазифасыны бажарады. Компьютер қойылген іш столы. Бұ немаге керек. Шының үшін ке, мехмонлар нафақат дам алышы мүмкін. Балки зүдлік білен ішләш лазым болып қолген пайтта, бұрар хүчатны принтерден чықарыш, почтаны текшіріш, яки яны намадыр қылыш керек болып қолса, қол келады. Мархамат, адамлар бей малал бұ ерге келіші, сокен шынам жойда ішләші, қандайдыр масалалар білен шұғылланышы мүмкін. Диққат қылың, қаммасы қанчалік анық ішленген, құлай тәшкіл етілген. Біз нонүштеге барып келдік, молачаларда болдік, тоза хавадан нафас олдік, кітап оқыдік, жанли мусиқа тіңледік. Бұ ерді мусиқа магнитофоннан қойылмайды. Бұ чынакен профессионал мусиқачы, машхур асарларына ижра етеді. Амма түшлік вақты болып қолды. Енді қайырге ел аламыз. Тоғры, ресторанге. Бұ ерді хам бары жадвал асосыда. Қарайын, нонүште. Хайратланарли. Бұ қымыз, түшлік, тамадды, кечкі оқат. Барчасы соатке қарап, дақиқасыгече өлченген. Бізні бұ ерді күтші епті. Елена Станиславовна, салам. Салам, сізні санаторийімізді көріп түрген рахман. Хаммасы жүді гөзәл, хаммасы тайор. Ха демей, 1-2 дақиқадан кейін мехмонлар түшлік қылышке келеді. Бізнің бар йоғы 5 дақиқа вақтымыз бар. Мен сізге ресторанымызда оқытланыш қандай тәшкіл етіліш хақыда сөзлеп беремін. Біз бұйыртма қылынадыген меню асосыда тауам тайорлаймыз. Одамлар өз ихтияжыға қарап бұйыртма береді. Нема ейшні істашыге, қандай тауымланышны хохлашыге қарап, еңгілмі, яки тойымлі рақ емәкмі, яни уларны қонықтырадыген дәрәжеді. Көріп тұрпсіз ке, хазірді хамма столлар алдымдан безатып көйілген. Адамлар келады ва өз столыге отырады. У ерді үнге тегішлі аперитив ташкіл етілген. Егуліклер, нон, компот. Ресторан тауымнаумасыны хамманы қонықтырадыген, құрсант қыладыген дәрәжеді. Әрежеді түзішке қаракет қыламыз. Кімдір мазали тауымларыны құш көрады. Яна кімдір еңгіл тауымланышны істейді. Кімгедір яғлирақ оқатлар яқады. Айтмақшы едім ке, мехмонымыз өзі үчін қандай оқат танлашыға болы қолды. В зависимости от того, какое блюдо выбирает для себя гость наш,
его будет составлять и колораж, в течение дня. Кунда омда колораж шундан и борат болады. Колораж бір кунда 3400 килокалорийдан 3800 килокалорийгача өзгеріп тұрады. Мы используем 3 вида мяса. Біздің менюда 3 хылдаги гош бар. Мал гошты, кой гошты, от гошты. Балықның 7 түрі бар. Семга ва форель кабы яғли турлары, шырынрақ турлары, треска, сайра, скумбрия, сельдь мавджуд. И более пресные треска, сайда, скумбрия, сельдь. Вот такие виды карп, местный карп у нас. Зоғары балық хам таумларда шлатлады. Бұ мехмаларымыз бұйыртма беріші мүмкін болген балық турлары. Куш гоштыдан пішірілген ауқатларыны бұйырса болады. Улар пархез бол, дейлік күркә гошты, яки тауық гоштыдан. Келесі дастурымызда томоша қылин. Оқжетпес санаторийсіда яшаш шартлары. Бурабай худудыда нема білән шуғылланса болады. Аблайхан қаралғағы өзіда қандай сырларыны яшырген.